Ш. Қалдаяқов атындағы мектеп-гимназия 3 Д сынып оқушысы Базархан Талшын, Ахмет Байтұрсынов, «Ат өлеңі». Сен неге, тұлпар атым, кісінейсің жабығып? Неден көңілің түсті, еңсең ерігіп? Ауыздығың қарш-қарш шайнап, бұқалай бұрынғыдай сілкінбейсің. Әлде мен бабың тауып бақпадым ба, болмаса жемнен қысып сақтадым ба? Әйтпесе әбзелдерің сәнді емес пе? Жібектен тізгініңді тақпадым ба? Малдырып саф алтынға үзеңгіңді, тағаңды шын күмістен қақпадым ба? Жауабы иесіне берген аттың. Сұрайсың, не себептен мен жабықтым? Алыстан құлағыма келер бір һәм дауысы, керней тартып атқан оқтың. Кісінеп себебім сол, мен аһ ұрған. Көп жүріп далада енді сейілі құрман. Әбзелмен жарқыраған әсем басып, аз қалды сыйлы сынды күндер тұрған. Жақында жанашырмас жау кеп шабар, қалдырмай әбзелімнің бәрін тонар.